да керегі жоқ. Бізге жерді берсін. Сотқа да бардық, Астанаға да бардық. Тек жемқорлар үшін жаралған болып, осы жердегі жергілікті халық. Береміз, береміз, жылда әңгіме осы, 11 жылдан бері. Ес білгелі. Бірге осы мәселе көтерілді ме? Қазір мынаның бәрі СМИ-ға түседі. Әлеуметтік жүйе дамыған. Соны біз Құдай қаласа барғаннан кейін уәде берді сіздерге. Осы мәселенің шешілуіне атсалысамыз. И мы готовы здесь отрабатывать вместе с вами так, чтобы вы могли получить то, что вы должны получить от нашей страны. Поэтому мы готовы с этим работать. Рахмет вам. Мал жайылатын жер осы үшін тастақ болды. Бұл басқа жайылым жер жоқ. Көшенің жағасында жайылады. Мына, мына, мынау жайылым, мынау бидай, анау бидай, бәрі бидай. Бір қазір менің 2 сиырым бар да, 2 сиырға шөп беріп жатырмын үйде қазір. Міне жазда, июльда, июньда. Дендерің сау болсын, айналайын, осының үдесінен шығып бізге бір жағдай жасап беріңдер, өтініш сендерге.